Атырау облысының шаруа қожалықтарында жыл санап мал басы көбейіп келеді. Мемлекет көмегіне сүйенген 5 қожалық бүгінде отарлап, қой табындап жылқы өргізуде. Өңірде 2 бағдарлама қатар қолға алынуда. Алтын асық бағдарламасы бойынша берілетін 250 миллион теңге несиемен қой басын 10 мың басқа дейін жеткізуге болады. Ал құлан бағдарламасы жылқы малын көбейтуге арналған. Бағдарлама бойынша несиенің үстеме пайызының тең жартысын мемлекет мойнына алады. Қайтар мерзімі 10 жыл, шаруа аяғынан тұрып кеткенше несиені қайтару 3 жылға шегерледі. Мемлекет тарапынан қолдау тауып отырған несиенің шаруа адамы үшін одан басқа да жеңілдіктері жетерлік. Қожалықтың активінде не бар, соны барлық кепілдікке аламыз. Ол техника болсын, сатып алатын малын да кепілдікке аламыз. Арендаға берген жерді де кепілдікке аламыз. Талаптардың бәрі қойылатын барлық осы бағдарламалар бойынша бір отрицательный кредитный история болмау керек. Қожалықтың жері болу керек, малы болу керек. Жаңа айтып кеттім, мал болмаса, онда 30% өзінің қаражаты болу керек.